Кеш жарык баршаңызга. Бүгүн кайталанбайтын мандер саны эсебин чыгаратын болабыз. Бул эсепте бизде бир тизим берилген. Сол тизим боюнча ар элементти санап, сонун мэнин чыгарабыз. Мисалы, мына жерде бизде бир саны. Мисалы, бир саны бизде 3 рет кездеседи. 2 саны бизде 2 рет кездеседи. 3 саны Birlet kezisiyet misal namasifte. Yani bu jerde biz osay sanap alğan soñ, bulardıñ mänderin karaymız. Yani mänderi bizde özgeşe bolsa, misalı birdey mänder jok bolsa, onda biz jawabına tü-tü-tü-tü dep çıkarabız. Ne tüsüntmesi berip koyam, mine. Bir mäni 3 ret, 2 mäni 2 ret, 3 mäni 1 ret kaytalanat. Yani birdey sanı var, 2 mäni jok. Al ekinşi misalda bizde 1 ret kaytalanıp tur. 2 bizde 1 ret kaytalanıp tur. Al mänderinde bizde 1 bizde 2 ret kaytalanıp tur da. Sol üçin bunun jawabı false bolat. Misal sizlerge men bu jerge 3-nji misal berip koyayın. Misal bizde osunday massif bolsun. Bu jerde bizde misal 1 bizde 2 ret kezesip tur. 2 bizde 2 ret. 3 bizde 1 ret. Al mänderini arasak, bunda 2 bizde 2 ret kezesip tur. Sol üçin bunun jawabı tosh false bolat. Bu jerde biz misal mınagan karasaңыздар, bizde mınan biz bunu nege Python'da dictionary degen bar, sözlük degen. Soğan kolansak bolat misal birinci männi kilit retinde, ekinchisin value dep ataydı. Misal onu kasir olayım, emin körsetin. Kodpen jazıp. M деген бізде тізім. Енді бұл жерде біз арды санау үшін мысалы анандай арнайы библиотека бар collections ішінде как counter деген соны қолдана аламыз. Мысалы былай көрсетейін сіздерге. Қараңыздар, мында қарасаңыздар, мысалы бір бізде 3 рет кездеседі, 2 бізде 2 рет кездеседі, 3 1 рет кездеседі, соны санап шығарып берді counter дегеніміз. Енді бұл жерден бізге керегі мәндер керек, value деген. Бұны біз мысалы былай жазамыз. Value-ды. Мысалы A value десек бізге көрсе тек мәндерін шығарып береді. Енді біз мысалы мәндерін алдық. Сол мәндерін бұға теңестіріп қояйын. Енді мәндері шыққан кейін ол жерде бізде бірде элемент бар ма жоқ па оны қайта аламыз. Оны біз мысалы set деген нәрсе бар, сол арқылы табамыз. Сіздерге ашып қояйын. Set деген функция бізде бірдей элементтерді алып тастайды. Яғни 1 2 3. Енді біз мына жерде мысалы сіздерге басқа мысалын көрсетейін. Мысалы бізде мынандай элемент бар. Қараңыздар, мысалы біріншіде ол тізімнің өзін шығардым. А деген, ал екіншіде мен set деген салған кезде ол ішіндегі бірдей элементтерді алып тастайды. Яғни артықтарын. Тек біреуін ғана қалдырады. Мысалы мына жерде бір деген бізде 2 рет кездесіп тұр. Ал мында біреуін ғана қалдырған. 2 4 5 6-дан тоже мына біреуін қалдырған 7. Яғни осылай. Бұл жерде бұның айырмашылығы былай біз ұзындықтармен ғана бере аламыз да. Міне қараңыз, бізде барлығы 8 элемент бар мынаның ішінде. Ал ішінде қане қайталанбайтын ол 6 екен мысалы. Мына 1 мен 6-ны алып тастаған кезде. Сол сияқты мына жерде де осы логиканы қолданамыз.
әне жауабын шығарып қойдық түрлі деп. Енді мысалы екінші мысал жазайын. Жете мысалы мында бір деп қояйын. Көрдіңіз бе, екіншінде false шығарды, өйткені бұл жерде бізде бірден бізде төртеу бар, екіден біреу бар, үштен біреу бар. Яғни міне екі мен үштің мәні бізде бірге тең мына жерде. Сол үшін бұның жауабы false болып тұр. Енді сіздер ойлауларыңыз мүмкін, мысалы мен мынандай функцияны білмейтін шығармын деп. Ал егер бұндай функцияны біз білмейтін болсақ, бұны біз мысалы кәдімгі қарапайым сөзді қолданып шығара аламыз. Мысалы мынандай бізде ашық не болсын. Алып тастайын. Былай бізде мысалы m деген тізімнің ішінен әр элементті қарап шығамыз. Мысалы басында бізде элемент бізде мынаның ішінде болмайды. Сөздіктің ішінде. Былай айтамыз if. Егер сөздіктің ішінде болмаса, онда оның мәнін бір деп береміз басында кездескен кезде. Ал егер ол оның ішінде болған болса, оған дейін кездескен болса, сақтаған болса, онда оның мәнін бірге арттырып отырамыз. Шығарып көрейік. Қараңыздар міне, тура жаңағыдай мына каунтердің істеген жұмысын өзіміз қолмен жасап істей салдық. Міне бір үш рет кездеседі, екі рет, үш бір рет кездеседі. Енді ары қарай өзіміздің бағана заттарды істей береміз. Сол валюстың оның несін қайтарады, мәндерін. Міне үш, екі, бір. Және соңында жаңағы функцияны жасалам. Мысалы сет деген функцияны қолданып осылай жаза саламыз. True false.